Әр адамның өмір жолында бағыт-бағдар беретін жан бар. Ол ұстаз. Бүгін біз бір күнімізді мұғаліммен бірге өткізетін боламыз. Ендеше кеттік. Берсін басқа бақ. Мұны біздер тәрбиеміз барында. Даяна, сандықтың басын бастасақ, сандықтың басында қолданатын деген асалы. Ұстазым бар, мен әркез сақтаған. Не дейді оқы жер? Мен өзіңмен мақтанам. Әрқашанда жақсы, энергиямен толығып. Ұстазымды айтамын мен жақсы адам. Саламатсыз ба, өзіңіз таныстырып өтсеңіз? Саламатсыз ба, менің есімім Смағұл Анар Серікбайқызы, бастауыш сынып мұғалімімін. Рахмет, осы салада неше жылдан бері қызмет етесіз? Бұл салада жүргеніме менің 6 жылдай уақыт болды. Не үшін осы мамандықты таңдадыңыз? Ұстаз болу менің бала күнгі арманым. Ұстаз болу бұл жүректің батырлығы. Оның ішінде бастауыш сынып мұғалімдерінің еңбегі өте зор деп айта аламын. Себебі мектеп табалдырығын жаңадан аттаған бүлдіршіндерге қолына қалам ұстауды үйретіп, 42 әріпті таныту, оның ұстаздың бұл жолда еңбегі өте зор. Рахмет. Биік қойған тұғырын, ұстазымды айтамын мен жақсы адам. Сыртқа жаман болса да, күндің күйген ақпағым, әлде шырағым. Ұстазым бар, мен әркез сақтаған. Ұстазым бар, мен өзіңмен мақтанам. Мұғалімнің бір күні тек сабақ берумен шектелмейді. Ол тәрбиеші, кеңесші және шабыт беруші. Бір күніңіз қалай өтеді? Менің бір күнім қызықты да әрі тез өтіп кетеді. Өйткені алдыма келген кішкентай бүлдіршіндерге бір нәрсені үйретемін деп ақ, сонымен уақыттың қалай өткенін білмей қаламын. Мамандығыңыздың қандай қиын тұстары бар? Бұл енді ұстаздықты таңдағаным, әрбір мамандықтың өзінің қиын жолдары бар. Бұл мамандықты таңдағандықтан мен оны қиын деп айтпас едім. Әрбір мамандықтың қызығы мен осындай шыжығы қатар жүретіндіктен мен бұл жолда қиындық бар деп айтамын. Рахмет. Осы мамандықта қандай қасиет керек деп ойлайсыз? Ең бастысы табандылық, батылдық және мейірімділік. Себебі әрбір баланың біз ұстаздар тек қана білімді беріп қана қоймаймыз. Біз әрбір баланың дүниетанымын, өмірге деген көзқарасына тәрбиеші болып тәрбиелейміз және олардың мейірімді болуына үлесімізді қосамыз. Рахмет. Ұстазым туралы өз пікіріңді айтсаң? Мен ұстазым жақсы көрем, менің ұстазым мейірімді. Ой, рахмет. Ал сенші? Менің ұстазыма алғысым шексіз, ұстазым мені сабақты жақсы түсіндіреді. Әнім бағалы, жазар талай жабырқаған жанды жара. Болашақ жас ұстаздарға қандай кеңес бересіз? Ұстаз болу табандылықты қажет етеді. Менің жас ұстарға айтарым, әрбір баланың жүрегіне орын таба білу бұл табысты мұғалімнің нағыз кілті болып саналатындықтан, табанды болып, жүректеріңізде мейірімге толы болып, әрбір баланы жарқыратып жұлдыздай шығаруға талпыныңыздар. Ұстаз ұлы тұлға, себебі ол болашақты тәрбиелейді. Ардақты ұстазым, сенен алды